Өнер адам өмірінде маңызды орында. Мәдениетсіз қоғамды елестету қиын дейді өнертанушылар. Ал облыс орталығының тұрғындары үшін бұл ретте тамаша мүмкіндік бар. Отандық сурет өнерінің жарқын өкілінің туындыларын көруге болады. Белгілі суретшінің көрмесі Өскеменде тұңғыш рет көрсетілді. Қазақстан Республикасының қоғам қайраткері, Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Алпысбек Қазғұловтың көрмесі қала қонақтары мен тұрғындары үшін ұйымдастырылды. Оның картиналары Бельгия, Қытай, Түркия, Ұлыбритания, Жапония мен Нидерланды елдерінде өзінің жоғары бағасын алды. 45 жыл шығармашылық жолында суретші 8 мыңнан аса картина бейнеленген, ал бұл көрмеге 27 туындысын алып кепті. Оның айтуынша, бұл суреттер оның ең жақсы көретін шығармалары. Ну, когда вы смотрите картинку в интернете, вы не видите. Суретті ғаламторда көргенде картинаның беткі рельефтерін байқай алмайсыз, ал бұны өнертанушылар экспрессия деп атайды. Міне, бүгінгі автордың стилі де осы. Егер картиналарын тамашаласаңыз, бірден көруге болады. Көрме залына келген мезетте-ақ керемет атмосфераны сезіне аласыз. Әсіресе фантастика жанрына қызығатындарға көрме ұнайды деген сенімдемін. Алпысбай Қазғұлов нағыз шабыттың адамы дейді оның өнерімен танысқандар. Өйткені нағыз туынды алдын ала жоспарлауға келмейді. Өнер қайраткері еңбек жолында өз қабілетін бірнеше жанрларда байқап көрген. Оның қылқаламынан кубизм мен абстракционизм стиліндегі картиналарда шыққан. Суретші қазірде өз үшін жаңа жанр этно-импрессионизмді байқауда. Осы көрмеде балашақтың ауылы, аталарымыз, көшпенділер, көкпар серияларынан картиналар қойылып отыр. Сондықтан енді осы қазіргі шеберханамдағы 500 картинаның ішінен осы 27 картинаны таңдап әкеліп отырмын. Халық енді бәрін көріп отыр. Шара өнер музейінде музей түні аясында өткізілгенін атап өткен жөн. Дұрыс, Мұхаммедқали, Карина Мұрадова, Данияр Қайратұлы, Евгений Шетников, Алтай ақпарат.